Петропавлдағы солтүстік фанер комбинаты толық қуатқа көшті. Бүгінде кәсіпорын айына 1200 текше метр өнім шығаруда. Құрылыс материалы қазақстандық нарық қажеттілігінің 30%-ын жабады. Алдағы уақытта инвесторлар өндіріс ошағын кеңейтіп, фанерді Өзбекстан мен Түркіменстан елдеріне экспорттауды көздеп отыр. Өндіріс ошағының қазіргі тыныс-тіршілігімен танысып қайтқан әріптесім Эльмира Сәдуақасова жалғастырсын. Қалдықсыз өндіріс солтүстік фанер комбинатының ұстанатын басты қағидасы осы. Өндіріс ошағы ағымдағы жылдың қаңтарында іске қосылды. Кәсіпорын құрылысқа аса қажет материалды дайындайды. Фанерді серіктестік мамандары жергілікті қайыңнан жасайды. Айтуларынша, оның тығыздығы басқа өңірлердің ағаштарымен салыстырғанда әлдеқайда жоғары. Алайда тұрғындарға жасыл желектерді ойлап, уайымдаудың қажеті жоқ. Шикізат тек санитарлық тазалау жүргізілген орманнан жеткізіледі. Жеткізілген ағашты қысқы уақытта міндетті түрде буландыру керек. Дәл осындай процестен тым құрғақ жазғы жасыл желектерде өтеді. Кейін қайың станокқа жөнелтіліп, қалыңдығы 1,5 мм болатын шпонға айналады. Өте жұқа кесілген материал 11 рет қабатталып, 180 градустық пеште желімделеді. Суық пресс ыстық престен өтіп ламинатталады, қажет көлемде кесіледі. Күннің соңында дайын өнім шығарылады. Алағаш қабығы мен өңделмеген шпон пешке жіберіледі. Яғни бастапқы жасыл желектен мүлдем қалдық қалмайды. По качеству наша фанера. Біздің фанерді импортталған баламасымен салыстыруға келмейді. Сапасы жағынан әлдеқайда жоғары. Мұндай берік өнімді алу үшін біз неміс ламинатын, Ресейдің шайырын қолданамыз. Қондырғыларды Германия, Түркия мен таяу шығыс елдерінен алдырттық. Алдағы уақытта өндіріс ошағының қуаттылығын арттырма ойымыз бар. Жыл соңына қарай тағы станоктарға тапсырыс береміз. Солтүстік фанер комбинатында 150 адам екі қолға бір күрекпен қамтылған. Қондырғылар автоматтандырылғандықтан станок тілін еңбеккерлер тез меңгеріпті. Мысалы, Александр Герман үшін оқыту қиындық тудырмады. Азамат осыған дейін сүт зауытында жұмыс істеген. Проверяем изначально размеры шпона. Жұмыс қиын емес. Бастысы процесті түсініп алу қажет. Мен шпонның өлшемі, қалыңдығы мен ылғалдылығын тексеруге жауаптымын. Егер жарамсыздық байқалып жатса, материалды өндірістен алып тастаймыз. Өндіріс ошағында айына 1200 текше метр ламинатталған фанер шығарылады. Жұмыс қуаттылығы артқаннан кейін кәсіпорын отандық құрылыс компаниялары сұранысының 50-60%-ын қанағаттандыратын болады. Бүгінде бұл көрсеткіш 30%-ті құрайды. Комбинат қазақстандық нарықпен шектеліп қалмақ емес, қазір Өзбекстан және Түркменстан елдерінің өкілдерімен келіссөздер жүргізілуде. Алдағы уақытта фанерді дәл осы мемлекеттерге экспорттау көзделген. Эльмира Азадуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.